Балқаш қаласының тұрғыны Жұмағазы Мұхамметжановтың ара бағып, өнім алып жүргеніне биыл 7 жыл болыпты. Ертелігеш бал тасып, тыным таппайтын жәндіктер адамды еңбекқорлыққа баулиды дейді Омар Ташы. Сондықтан да болар, кейіпкеріміз осы салаға кәсіп деп қарамайды. Ол бұл шаруашылықты ғылым деп есептейді. Төбескен жерім Шығыс Қазақстан Ұржар ауданы. Ол арада балараның мекені. Мен сол бала кезімде көрдім. Бала кезімде қанша магазинмен балара шақта. Ол туралы ізденісте болдым. Дейді еңбекқорлық талап етеді. Бұның өзінің жатқан әлемі бар. Бүгінде Омар Ташы араның карниг атты түрін өсіріп жатыр. Бұл жәндіктің бал жинау қарқыны өте жоғары. Жарғақ қанаттылар тұқымдасына жататын араның бұл түрі әсіресе Еуропада аса танымал. Қазір Омар Ташының шаруашылығында карниг жәндігінің 15 мыңы өнім беріп отыр. Табиғи тағамның патшайы деген бұл елде бұл ем мақсатым осы қалады экология нашар дейді. Расында нашар ғой. Бірақ осы экологияны жақсартсам деген бір мақсатым бар. Қазақ айтады ғой, бір жігіттің қазан құдығынан мың жігіт су ішеді дейді. Менің артымда бір 3-4 шәкірт болса осы жер үйде тұратындар 2-3-тен асыраса, жоқтың өзінің таза балын жесе, бал мен сізге айтайын, тек қана ол балдан қалса прополис деген бар, одан қалса нектар деген бар, оның жаңағы тозаңы деген нәрсе бар. Бұл үлкен енді отанды сүю, табиғатқа деген шынайы сезім керек. Мен солай ойлаймын. Омар Ташы араларын 2 аптада 1 рет қоректендіріп, қант пен бал береді. Жәндіктерді күтіп баптау үшін кейіпкеріміз Шалғайдағы гүлдалқаптарға барып, әуреге түспейді. Өзінің бақшасындағы өсіп отыр. Бұл үшін аядай ғана ауласына алма, өрік, шие, қарақат ағашы мен гүлдің сан түрін егіпті. Араны асырамай тұрған жемшітек аз болатын. Қазір осы тозаңданған жемшілік төгіліп жатады. Осы көршілер бәрі орыс қазақ бәрі рахмет етеді. Бұл малина гүлдеп жатса да алма не гүл дейді, соның бәрін тозаңдандырып жеміс береді. 100%-ға тозаңдандырады. Араның бала табиғи дәрі дәрмектің қайнар көзі дейді Жұмағазы Мұхамметжанов. Әсіресе өтпен жүрек, бауыр, асқазан, ішек ауруларына мыңда бір ем. Алдағы күзде Омар Ташы жоғарыда айтқан араның карник тұқымынан 100 литр бал алуды жоспарлап отыр.